Армысыздар, құрмет жанкерлер, Қазақстан біріншілігі премьер-лигадағы кезекті ойын 17-ші турда Талдықорғанның Жетісу өз алаңында Тобылды қабылдайды. Турнир кестесінде дәл қазір екі команданың да жағдайы аса мәз емес, өздеріңізді жақсы білесіздер. Негізі Жетісу бірінші кезекте керемет бастаған сияқты еді маусымды. Қазіргі жағдайын көріп отырсыздар, 10-ші орында тұр бұл команда. 15 кездесу өткізді, 18 ұпай бар. Ал қарсыластар бүгінгі Қостанайдың Тобыл командасы сәл жоғары тұр. Константин Кучински ойнайды. Ойын басталды. Шабуылда Жетісу командасының 3 футболшы. Сол қапталдан шабуылдайтын 8-ші нөмір. Қонақтардың алғашқы екпіні өте күшті, міне қауіп сәт, бірақ соққы жасалған жоқ. Ал қазір есеп ашылды, құрметті жанкүйерлер. Қонақтар жылдам гол соғып отыр. Жетісу командасының қорғаныс шебі қазір не боп не қойғанын күшті дебек, расымен де солай болып отыр. Міне қараңыздар, қорғаушылар допты қайтарамай отыр. Одан кейін соққыны жасаған әрине Роман Асранқұлов, ал соңғы сәтте Руикошта болу керек, 20-ші нөміріне қателеспесек. Я Руикошта, міне Руикоштаның атына жазылу керек бұл гол. Аяғын қойып қалды міне португалиялық легионер. Сонымен қонақтар шабуылда мүмкіндік болады. Руикошта пас беріп отыр, соққыны кім жасайды? Әзірге соққы жасауға мүмкіндік жоқ. Енді ғана соққы, бірақ қандай тамаша сәтті жіберіп алды. Руикошта ортаға тастап топты. Ары қарай Альмас Сауди оң қанатта тұрған сербиялық легионерге берді. Осы жерде міне Игорь соққы жасады, бірақ мүлт кетті. 5 гол соққан Самародов Ахмат командасына ауысып кетті. Қазір қауіпті соққы. Көрсеткіш өте төмен шабуылшылардың. Меладинович қорғаныста, бірақ доп теуіп үлгірді. Ал енді қақпаны көздеу керек. Жаңағы шабуылды қайта көреміз. Алиун допты қайтарды, бірақ тура Сергжанның алдына келді. Сержан Мужиков биіктеуіп отыр допты. Және бірден жақсы пас берген екен. Сонымен мүмкіндік қазір. Бұл жерде ереже бұзылды, пенальти. Ешқандай күмәнсіз пенальти және сарғы қаз болады. Анық ереже бұзды, қараңыздар. Кучинский анық ереже бұзды. Қолдан ұстаған, ұзақ ұстады. Жай бір рет қана ұстап жіберессе, төреші Ислам Чесноков және Сиукаев. Ислам Джигурда. Ислам соқ жасап отыр, есеп 0-2. Тобыл командасы екінші голды соқты. Міне, көріп отырсыздар, кедергі келтіріп құлатты енді. Басқа не деуге болады? Дау туғызбайтын сәт бұл. Бағдат Абдуллаев дұрыс шешім қабылдады деп есептейміз. Енді Тобылдың шабуылы басталды. Альмас Сауди өте тамаша пас беріп отыр, қақпашымен бетпе-бет келді. Міне соққы, есеп 3-0, құрметті жанкүйерлер. Тобыл командасы 3-ші голды соқты және бұл голдың авторы. 6 голдан соққан 2 футболшы бар. Оның бірі Қайраттың сұрмергені Жоау Паулу, және екіншісі міне Ислам Чесноков. Біз осы бірінші таймда ғана айтып еге, мергендер көшінде нәтиже өте төмен деп. 6 гол дегеніңіз енді 16 ойында. Тобыл қазір тағы бір гол соғып кетсе таңғалық болмайды. Қолына тиді бұл жерде. Бірақ одан да біз зор үміт күттік. Тәжірибелі ойыншы, Қазақстан біріншілігінде бір жарқырап көрінсе де ойлайсың ғой. Кубокта команданы алға сүйрейме деп тойладық, бірақ. Ал міне мүмкіндік қазір. Тамаша сәт. Сонымен жоқ. Акатилов тақалған сәт. Міне мына жерде құлау керек пе болмаса, иә? Қорғаушы аяққа қарай жығылғанда құлау керек пе болмаса, білмеймін. Ол да футболдың. Акатилов допқа секірген сәтте құлау керек пе? Пенальти сұрап, білмеймін, бірақ бәрібір де Дінмұхамед аяқталама, жоқ, бірден сықыршалама төреш керек. Иә, бұл бұрыштаманың түкке керегі жоқ деп отыр. Бағдат Абдуллаев матчты аяқтады, есеп 0-3. Тобыл командасы қонақта Нурвал Жумасқалиевтің бүгін тактикасы жемісін берді. Ал Қайрат Нурдәвлетовтің командасы қатарынан 10-ші ойын болды осымен. Жеңіс деген ұмытты.